Жалғастырамыз. Былтыр Қарағанды қаласында жұмыспен қамту бағдарламасы бойынша 200-ге жуық адам қайта даярлықтан өтіп жұмыс тапты. Биылғы жылда бұл бастама жалғасын тауып, қаладағы 8 оқу орында 16 мамандық бойынша оқыту басталды. Нұрлан Аманұлы өндірісті өңірдің жұмыспен қамту жайын тарқатсын. Татьяна Штайнер 10 жылға жуық жұмыссыз жүрген, мектеп жасындағы ұлы мен қарт әкесін асырау үшін қайыр тілеген күндерде болған. Былтыр жұмыспен қамту орталығына барып тіркеліп, сылақшы мамандығын оқып шығыпты. Қазір құрылыс компаниясында еңбек етіп, тұрақты жалақы алады. Пәтер кезегіне де тұрыпты. Арнай курста 3 ай оқыдым. Мамандығым өзіме ұнайды. Қыз келіншектер осы құрылыста қоян-қолтық жұмыс істейміз. Мемлекеттік бағдарлама аясында пәтер де беретін болды. Бұл мен үшін зор бақыт. Қарағанды бойынша 8 оқу орны жұмыссыздарды қайта даярлайды, білімін жетілдіреді. Өткен жылы жұмыссыздарды еңбекпен қамтуға Қазыбек би мен Октябрь ауданы бойынша кәсіпорын ұйымдарымен 259 келісім жасалыпты. Соның арқасында 800 адам жұмысқа орналасқан. 2013 жылға қайта даярлауға 60 адам, даярлауға 100 адам оқуға жіберіледі. Бұның қаржысы бар бөлінген. Тігіншіліктерге көп, және жүргізушілерге де көп мамандықтар. Сол мамандықтарды осы 2013 жылы оқытып даярлаймыз деген ойдамыз. Еңбекке құлшынысы бар адамның қазаны ортаймайды. Мемлекеттің бұл бағдарламасы болашақта жетілдіріліп, әлеуметтік аз қамтылған топты азайтады. Нұрлан Амал, Бекзат Сәбитұлы, ұлттық арна, Қарағанды облысынан.